Қызметшімнің қызы күйеуімнен болып шықты. Салонда істетпесең бәрін әйеліңе айтып берем деп қорқытыпты. Болған оқиға. Темірхан екеуміздің тұрмыс құрғанымызға 15 жыл болды. Мен студент болып жүргенде ол қолына дипломын алып, басқармаға жас маман болып орналасқан еді. Әке-шешесі үйлен деп қоймағасын біз көп жүрмедік. Танысуымыз да, кездесуіміз де, тойымыз да бір жылдың ішінде зу етіп өте шықты. Дегенмен, күні кешеге дейін Темірханның әйелі болғаныма өкінген емеспін. Ата-енеміз ауылда, қарапайым жандар. Сен келінсің деп түртпектеген емес. Менің оқуым, күйеуімнің жұмысы деп үйлене сала еншімізді алып кеткенбіз. Дипломмен жағаластырып жүріп тұңғышымды дүниеге әкелдім. Оны емізіп жүріп, екіншісіне жүкті болдым. Қысқасы, мықты маман болам деген арманым ас үй мен бесіктің айналасында қалып қойды. Үйде отырған 12 жылда жеткен жетістігім 3 балам. Соларды ауыртпай өсіру үшін түрлі үйірмелерге қатыстырып, күйеуімнің бабын жасау үшін үйде отырдым. Аллаға шүкір, күйеуім ештеңеден тарықтырған жоқ. Қазір ол әжептәуір қызметте істейді. Табысы жақсы. Үй салып, астыма көлік әперді. Балаларына да қамқор әке. Бір қарағанда оны сыртта жүріс жасайды. Көңілдесі бар адам деп айтпайсың. Бірақ адамның аласы ішінде екен. Кіші ұлым бастауышты бітірген соң жұмысқа шығайын деп шештім. Шынымды айтсам, үйде отырып жалықтым. Бірақ мамандығым бойынша мектепке кіруге жүрексіндім. Баяғыдай жас емеспін. Батылдық жоқ. Оның үстіне мектептің бағдарламасы да бұрынғыдай емес. Темірхан, маған салон ашып бер, соны басқарайын. Өз алдыма кәсіп бастайын. Балалар өсіп қалды. Оларды аяқтан тұрғызу үшін ақша керек. Бір жағыңа болсайын деп әрең көндірдім. Жолдасым несие алдым деп салонды ашуға біраз қаражат берді. 3 жылдан бері осы кәсіппен айналысып отырмын. Өзім де қарап жүрмей, қас бояу, кірпік жабыстыру секілді курстарды бітіріп алғам. Қазір әжептәуір клиентім бар. Табысым жаман емес. Жұмысқа шыққалы араласатын ортам пайда болып көңілім көтеріліп қалды. Айтайын дегенім, салонымызға 2 жыл бұрын бір қыз келген. Маникюр жасайды. Өзінің клиенті көп, тілі де пысық. Біздің ауыл жақтың қызы екен. Келгеннен әпкелеп, іші бауырыма кіріп кетті. Таңертең барсам кофемді дайындап, алдымнан елпілдеп шығады. Отыра қалып сырымды да, жырымды да ақтарам. Қойыңызшы, рас па деп ұйып тыңдап алады. Талай мәрте үйіме де шақырып, қонағымды күтіскен. Бір сөзбен айтқанда, туған сіңілімде боп кеткен қыз ғой. Өз аузынан күйеуден ажырасып кеткенін естігем. Енем нашар еді. Күйеуім екеуміздің ортамызға түсіп, мені үйден қуып шықты. Қазір бір қызым бар. Әкесі анда-санда келіп тұрады деп көзіме мөлтілдегенде, енесінің тірлігіне қоса күйінгем. Сөйтсем, айтқан сөзінің бәрі жалған екен. Қызым деп ертіп келіп жүретін 5 жасар бүлдіршіннің әкесі менің Темірханым боп шықты. Темірхан ара-тұра салонға келіп, шашын қысқартып тұратын. Бірақ келген сайын көп бөгелмей, ешкіммен артық әңгімелеспей, тез кетіп қалатын. Бір күні салонға қажетті заттарды әкелуге базарға шыққам. Көлігім жоқ. Такси шақырып базарға жете бергенде соткамның салонда қалып кеткенін білдім. Бар ақша соның ішінде. Тіпті таксиге беретін тиын да жоқ. Амалсыз кері қайтуға мәжбүр болдым. Келсем, күйеуімнің машинасы салонның алдында тұр. Оны көргенде қуанып кеттім. Өзімше таксиге беретін ақшаны үнемдеп, жолдасыммен жетіп алам деп ойлап қоям. Дереу ішке кіріп, кассадағы қыздан такси пулдың ақшасын алып төлеп жібердім. Кірген бетте ерлер залы ғой, бірақ ол жақтан Темірханды байқамады. Ішкі жақта шашын жуғызып жатқан шығар деп төргі бөлімге өтсем, күйеуім мен әлгі сіңілім аймаласып жатыр. Мені көргенде екеуі де сілейе тұрып қалды. Базарға кетті. Кемі 2 сағатсыз қайтпайды деп ойласа керек. Салонда ештеңе демедім. Күйеуім зып беріп шығып кетті. Ал сіңілімді сол мезетте жұмыстан босатып, мәдениетті түрде қуып шықты. Жанжалдың көкесі кешке үйде болды. Әңгіменің соңы кездесіп жүргендеріне қанша жыл болды деген сұраққа тірелді ғой. 5 жыл деп міңгірледі байым. Естігенде көзім шарасынан шығып кете жаздады. Ол қызды танығаныма 2 жыл болды. Сонда бұл қалай? Сөйтсем, күйеуім ауылға бара жатып жолдан осы қызды ала кеткен. Екеуі машинада танысып, телефон алмасқан.
қалаға келгесін қайта кездесіп, соңыра махаббатқа ұласып, 5 жылдан бері менің көзіме шөп салып жүріпті. Енем оңбаған дегеннің бәрі өтірік екен. 4 жасар қыздың әкесі менің Темірханым боп шықты. Мен сенің салоныңа қалай жұмысқа тұрғанын білмеймін. Сені өзі іздеп тауып алған ғой. Көрген кезде өзім де таңғалдым. Кет, әйелімнен отбасымнан аулақ жүр деп ескертіп ем. Менің қайда істейтініме тыйым сала алмайсың. Әйтпесе бәрін әйеліне айтып берем деп қорқытыпты. Сосын амалсыз үндемей жүрдім деп сенген күйеуім бар шындықты жайып салды. Әдетте әйелдер күйеуінің суыт жүрісін тез байқайды ғой. Күйеуі үйіне кеш келеді, қонбай қалады, сыланып сипанап жүретін болады. Ал менің Темірханымнан оның біреуін де байқамаппын. Білдірмеді. Көңілдесі түгіл көз алдында жүгіріп жүрген қызы барын аңғармаған ақымақпын мен. Бірақ мен басқа әйелдер сияқты жылап-сықтап ажыраса салмаймын. Іші бауырыма кіріп, асымды ішіп, сыртымнан күліп жүрген оңбағанға дап-дайын күйеуді бермеймін деп шештім. Бірақ күйеуімді кешірмейтінімді айтып, ажырасамын деп қорқытып жүрмін. Жаздым, жаңылдым, сенен басқа ешкім керек емес. Ол бір сәттік қателіктің кесірі деп аяғыма жығылды. Тағы біраз жыласын.